Жина майды абақтыға жапқаны, қиын емес, дарғасқаны, атқаны. Маған қиын осылардың бәрінен, өз ауының иттері үріп қапқаны. Мен өлсемде өлемін жөнімменен, тәннен басқа немді алар өлімменен. Өлген күні апарып тығары көр, мен жоқ болам көміліп тәнімменен. Тән көмілер көмілмес еткен ісім, ойлайтындар мен емес бір күнгісін. Жұрт ұқпаса ұқпасын жабықпаймын, ел бүгіншіл менікі ертең үшін. Өз тілімен сөйлескен, өз тілімен жазған жұрттың ұлттығы еш уақытта адамы құрымай жоғалмайды. Адамға тіл құлақ қандай керек болса, білімде сондай керек. Сауатты адам жазғанда қол дағдысымен жазады. Білімді болуға оқу керек, бай болуға кәсіп керек, күшті болуға бірлік керек, осы керектердің жолында жұмыс істеу керек. Құлақ екеу, ауыз біреу, ол не үшін бұлай? Көп тыңдап аз сөйлеуге жаратқан оны Құдай. Ауыз біреу, көз екеу, ол не үшін бұлай? Көп көріп аз таңдануға жаратқан оны солай. Ауыз біреу, қол екеу, ол не үшін бұлай? Көп жұмысшы аз жеуші жаратқаны ол солай. Әдебиетті ешкім мақтаныш үшін жазбайды. Ол мінезден туады. Ұлтының қажетін өтейді сүйтіп. Бай болу үшін кәсіп керек. Біреу жұмыс қылайын десем, тұрған жерім жаман дейді. Біреу маңайымдағы елім жаман дейді. Бұлардың бәрі де бос сөз. Талап жоқ, үміт мол бір халықпыз. Өткенді қоғанды қойып, осы күйіңді жөндеуге жөн іздеу керек. Кейбір істерді істеу керек бола тұра, істеуге болмайды. Алушы да беруші де өзіне жағымды жағын іздейді. Әркім өзі жақсы білетін нәрсесін сынау керек. Күнелді үшін ас керек, ас істеуге күш керек, күшті жұмсауға ес керек. Мойындағы борышты білу – білімнің ісі, борышты төлеу – адамшылық ісі. Мектептің жаны мұғалім, мұғалім қандай болса, мектеп сондай болмақшы. Яғни мұғалім білімді болса, ол мектептен балалар көбірек білім алып шықпақшы. Солай болған соң, ең әуелі мектепке керегі білімді педагогика, методикадан хабардар, жақсы оқта білетін мұғалім. Баланы ұлша тәрбиелесең ұл, құлша тәрбиелесең құл болмақшы. Жұрт керегін білетіндер көп, істейтіндер аз. Тілі жоғалған жұрттың өзі де жоғалады. Балам деген жұрт болмаса, жұртым дейтін бала қайдан шықсын? Мақал – тәжірибеден шыққан ақиқат түрінде айтылатын сөз. Біздің заманымыз өткен заманның баласы, келер заманның атасы. Замана сипаты. Білімі көптер жұрт билемей, малы көптер жұрт билер заман. Адамға ең қымбат нәрсе жұрт қамы, жұрт ісі. Мұғалімі қандай болса, мектебі де сондай болмақ. Той деп шашылды, ас деп шашылды. Ар, білім деп дәулет шашарға қай қазақтың қайраты жетеді. Газет халықтың көзі. Құлағы хәм тілі. Дегендер мен жақсымын толып жатыр, жақсылығы өзінен артылмаған.
бәрінен тыныш ұйықтап жатқандар көп, ұмтылып, талап ойлап, талпынбаған. Білімдіден не пайда, білгенін көпке айтпаса. Үйреткеннен не пайда, қайырымы қайтпаса. Балаларға көп үйретем деп, асығып шала шарпы үйретуден, аз да болса анықтап нық үйрету абзал. Білім бір құрал, білімі көп адам, құралы сай ұстасы қылды, не істесе де келістіріп істейді. Сөз жазатын адам әрі жазушы, әрі сыншы болу керек. Жастардың оқу тәрбие жұмысы түзелмей, жұрт ісі түзелмейді. Қандай сәулетті сарайлар болсын, қандай сымбатты я кескінді суреттер болсын, қандай әдемі ән-күй болсын, сөзбен сөйлеп суреттеп көрсетуге, таныстыруға болады. Бұл өзге өнердің қолынан келмейді. Сөз көңілге сипат жағының көркемдігімен, мағына жағының күштілігімен жағады.